Бүгінгі бағдарламада тарихи өлкедегі сауапты амал. Өз ақшасына, өз несіне сол жинаған тергені ғой енді. Бекболат ауылында бой көтерген мешіт. 2000 жылы бастады мешітті салуға. Арнайы жабдықталған дәрісхана. Намаздан қалмайтын қариялар. Құлшылықтарымызды кеп отырған мен обалдардан сол мешітке тартып үйреттік. Құлшылық үшін жасалған ыңғайлы жағдай. Мешітімізде барша қолдан келгенше жағдай жасалған, мәселен жылы, жайлы. Тәуелсіздікке қол жеткізгелі бері елімізде көп деген салалар ілгері басты. Өркендеп, өсіп келе жатқан экономикамызбен бірге рухани ахуалымызда көтерілді. Әсіресе 2000-шы жылдары елімізде рухани өрлеу ерекше байқалды. Имандылықты насихаттайтын медреселер ашылып, мешіттер көптеп бой көтере бастады. Сол дәуірде салынған құлшылық үйлерінің бірі Хамза Қажы мешіті. Мешіт мекені. Хамза Қажы мешіті Алматы облысы Қарасай ауданына қарасты Бекболат ауылында орналасқан. Үш қоңыр жоталарының батыс жақ етегінен тұрғызылған Алла үйі алыстан көз тартады. Жалпы алғанда мешіт Бекболат ауылының жоғарғы жағынан қоныс тепкен. Яғни көршілес Қайнар ауылымен екі ортада тұр. Әсем табиғат аясындағы ауылдың бір шеті жазық далаға ұласса, бір шеті тау жоталарымен шектеседі. 2000 жылы бастады мешітті салуға. Сол мешітті бастағаннан енді кәрісі бар, жасы бар, бәрі келіп бір тасын болса да, ірге тасын қалағанда болысып бастады осы жерде. Содан кейін мешіт көтеріле бастады. Оның алдында мешіт жоқ кезде ақсақалдарымыз бар, бәрі мына Сәт мешіті деген Қарғалы ауылында Сәт мешітіне барып тұратын. Осыдан жаяу барады, ешекпен барады, сонымен барып тұратын. Содан кейін осы екі жылда мешітті жаңағы спонсорлардың көмегі бар, Хамза атамыздың көмегі бар, осы ауылдан да болысқан адамдар бар. Солардың арқасында әтер мешітті салып бітірдік. Мешіт тарихы. Кеңес үкіметі тұсында ауылда мешіт болмаған. Қариялар бес уақыт намаздарын жасырынып оқып, оразаны да білдірмей тұтқан. Сол заманда фабричный деп аталатын елді мекенде ғана бір мешіт сақталған. Жақын маңдағы қариялар тек жұма күндері ғана сол жерде құлшылықтарын өтеген. Ал еліміз тәуелсіздікке қол жеткізіп, етек жеңіміз жинала бастаған шақта ауылдың аты Бекболат деп өзгертіліп, орталықтағы бір көне ғимарат тұрғындарға мешіт етіп беріліпті. 2000 жылы ғана жаңа мешіттің құрылысы басталған. Бұл ұшастық Алмағаш себілген орын болатын. Горбашовтың тұсында жаңағы арақ вино заводын бәрін құртып, Алмағаштың бәрін жұлғызып тастады. Ана Бәлінстанның орнында осы жерде Әлішев Несіпжан деген жігіт соны сатып алып бізге мешіт қып берген. Сол жерде намаз оқыңдар деп жаңағы. О да осы ауылдың азаматы, келіскен жақсы жігіт еді. Вот енді бірақ жаңағы мынандай көркем жаңағы не мешіт болмағанмен мына жаңағы жай мешіттерді оқып жүрдік. Содан бір күні Хамзаға жаңағы мені шақырып осы жерге, әй мәке, мынау мешіт бітейін деп жатыр, сен енді анау жерде намаз оқып жүргендерге айт, бәлен күні ашамыз осы мешітті, бәрі кесін, содан кейін ашылғаннан кейін осы мешіттің ішінде намаз оқыңдар. Жаңағы Алланың үйі деп жаңағы нетті. Жаңа мешітті негізінен Хамза Тілеубайұлы деген ақсақал тұрғызып берген. Хамза Қажы Бекболат ауылынан шыққан елге сыйлы азаматтардың бірі болатын. Бұл өлкеде мешіт аз екенін білген ақсақал өмірінің соңына қарай өзі туып өскен ауылда мешіт тұрғызуды ұйғарыпты. Бұл мешітті салғызды, біз сол содан бері қарай өз ақшасына, өз несіне сол жинаған тергені ғой енді. Сол жинаған тергеніне салғызды бұл кісі. Осы шалдарды жинап алып, өзі рұқсат сұрап төршіден салғызайын мешітті. Мына ненің ауылдың бас жағынан деп. Біздің ауылдың басы осы болатын. Кейін ғой мына жаққа үйлер салынып, таудың құлысына шейін кіріп кетті. Мына оңтүстіктен келген кісілерді, оралмандар кіріп кетті. Әйтпесе бұл жер жеке тұратын. Мынау мінекей Алмағаш тіккізді бір гектар жерге.
Алмасының қызығын көріп жатырмыз, шалдар бәр, имам бәрімізге береді. Ана күндер қалғандарын бәрін осы поселкедегі елдердің бәрі жинап алды. Ешқандай ол сатылып, анау-мынау нетіп жатқан жоқ. Алмағаштар жақсы, жақсы салады алмағаны. Мешіт келбеті. Мешіт құрылысына биік жер таңдалған. Күмбезі көк түсті, ал сыртқы қабырғалары ашық жасыл түске боялған. Яғни жылдың қай мезгілі болса да Хамза Қажы мешіті көзге бірден түседі. Мешіт бір мұнаралы құрылыс түріне жатады. Бір ерекшелігі мешіттің мұнарасы бір шама биік етіп өрілген. Енді Аллаға шүкірлер болсын, иншалла осындай ата бабамыз аңсап кеткен мешіттер қазіргі таңда бой көтеріп жатыр, Аллаға шүкір. Соның бірі осы Алматы облысы Қарасай ауданы мына Бекболат ауылында орналасқан осы Хамза Қажы мешіті. Бұл Хамза атамыздың атына аты берілген, өйткені осы мешітті тұрғызып кеткендігі себепті. Енді бұл мешіт қазіргі таңда мына Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына тіркелген. Осы діни басқармамызға тиесілі Қарасты мешіт қызметін атқарып жатыр. Негізгі бұл мешітімізде қызмет жалпы халықтың қандай да бір кез келген сұранысына осы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрт бағыты бойынша негізгі қызметтер атқарылады. Ол төрт бағыт, біріншіден үгіт насихат бағыты, одан бөлек қайырымдылық жұмыстар жүргізіледі. Ауылымыздағы осындай қыстың қыраулы суық уақытында көп балалы отбасыларына қария, қарт кісілер болады, жалғыз басты мәселен. Сол кісілерге осындай уақыттарда көмірмен, азық түліктей қайырымдылық жасауға бар күшімізді саламыз жамағатпен және де осы мешіт тарапынан. Одан бөлек осы шәкірттерімізді айтып өтсек, сауат ашу бағыты бойынша діни тәлім тәрбие, күнделікті күнара мектеп жастардан сабақ алуға келеді, соларға әліппеден, Құран сабақтарынан дәрістер беріліп жүргізіліп отырады. Жат ағымдар, дәстүрлі емес діни ағымдарға қарсы үгіт насихаттар жүргізіледі, көбінде осы мекемелерде және де оқу орындарында дөңгелек үстелдер ұйымдастырылып, сол жерде арнайы дәрістер, сабақтар жүргізіледі. Мешіт сәулеті. Ішкі сәулетіне келер болсақ, Хамза Қажы мешіті ең әуелі кеңдігімен тартымды. Төменгі қабаты намаз оқуға арналған болса, жоғарғы, яғни балкон тұрған қабатында дәріс бөлмелері орналасқан. Мешіт күмбезінің дәл түбіне алып аспалы шам бекітілген. Айрықша атап өтетін тағы бір жайт мешіттің михрабы. Ол өте кең және биік етіп жасалған. Мешіттерімізді көрдік, кең екен. Негізгі зал ғой деймін. Екі этаждан тұрады екен. Жалпы мешіттеріңіздің сыйымдылығы қандай? Жалпы мешіттің сыйымдылығы 800 адамға арналған мешіт. Енді бұл мешіт болашаққа арналған ғой, жалпы бұл ауыл болса да мешіті кең үлкендігімен. Бұл мешіттің басқа мешіттерден ерекшелігі жалпы сырттан келген көрінісі де әдемілігі. Яғни мешіт алдындағы раушан гүлдерінің мәселен жұпар иісі мен адам баласы мұрын жаратындығы таңғалып тамсанып кетеді. Одан кейін мешітке кірген адам жалпы мешіттің кеңдігі үлкендігі өзінің люстрасымен десек те, өзінің мінберімен десек те, кеңдігімен және де басқа мешіттерден ерекшелігі болады михрабының кеңдігі. Халықтың осында келіп тамсанып, рухани ләззат алып кетуіне себеп болады. Жалпы қанша, бір сапқа қанша адам сияды сіздерде? Жалпы біздің бір сапқа 35-37 адамға дейін сияды. Жұма уақыттарында 5 қатар, кейде 6 қатар, яғни 150-200 адам шамасында жұмаға келеді. Мешіт имамы. Хамза Қажы мешітінің имамы Дәурен Болатұлы деген азамат. Шариғат ілімдерін оқыған маман. Өзі жас, жас та болса бас. Бұл қызметке келгеніне 5 жылға таяпты. Енді мешітте атқарылатын қызметтер жайында айтсаңыз және қызметкерлер жайында айта аласыз ба? Енді бұлда өзге мешітте көп қызметкер жоқ. Әрине өзім және де өзім көмекшім екі адам қызмет жасаймыз бұл мешітімізде. Енді бұл қызметте барша нәрсе кіреді. Онымен қатар халықтың игілігіне қызмет жасау, халықтың сұранысына және де осындағы сырттағы қар күреу жұмыстары болсын, мешіттің тазалығы болсын, алма бағы бар, арнайы 200 түп алма бағы бар. Соны қарау, оны суғару, оны баптау, күту барша қолдан келгенше өзіміз жасауға тырысамыз. Яғни арнайы бір тазалықшы, арнайы бір бағбаншы жұмысшыларымыз ондайымыз жоқ, яғни өзіміз жасайтындығымыз. Яғни сіз және көмекшіңіз қалай? Yeah. Мен және көмекшім, осы қолдан келгенше осы барымыз саламыз. Мешіт тілінде көмекші имамды наиб деп атайды. Наиб сөзі шариғи термин ретінде орынбасар деген ұғымды білдіреді. Дәурен бауырымыздың орынбасары Мұратжан деген имам.
Ол да діни медресе тәмамдаған білікті мамандардың бірі. Жамағатымыз алхамдулиллах ұйым үшін қандай да бір қызметтер болса, олар әр уақытта бізге көмектеседі. Және кешке уағызымыз жүріп жатыр. Кешке 10-15 минут уағыздарымыз жүріп жатыр. Құптан намаз азаннан кейін 10-15 минут уағыз айтамыз. Одан кейін парт намазды, намазын оқуын бастаймыз. Осы мешітті екі имамымыз, бас имам және мен. Мешіттің, әлхамдулилла, барлық жұмыстарын осы екеміз, Құдайға шүкір, бірге, бір-бірімізден ақылдасып, үйімші болып, қызмет жасап жатырмыз. Жалып адам баласы өзінің атадынын, дәстүрлідінін білуі керек ол. Қайдан осы тәрбие талап есіктен басталады демек арнайы өзіміздің мешітімізде екінші қабатта арнайы сынып бар. Осы шәкірттерге дәріс беру. Ол жерде Құран үйретіледі және де осы негізгі діни тәлім тәрбие. Ондағы мақсат және де адам баласы өзінің дінін білгендіктен жат ағымдарға бой бұрып кетпейді ертеңгі таңда. Имамымыз жаңадан келген бала міне уже 4.5 жыл болды осында істеп атқанына. Енді ол кісі мешіт намазға дейін не адамдарға не жүргізеді, үлкен насихат жүргізеді, дін туралы жастарды кішкене дінге шақырып, дін туралы насихат жүргізіп, сол айтады. Осы мешітті ашып міне жастарға міне қазір, Аллаға шүкір міне жастарымыз қазір тәрбие алып жатыр осы жерде. Мына имамымыз жаңағы өте жақсы имамымыз. Мына жердегі жаңағы жалғыз басты адамдарға, жаңағы баласы көп адамдарға қайырымдылық жасайды. Жұма сайын осы уағызды жаңағы қалдырмай, уағызын айтып тұрады. Жұма сайын біз намаздан қалмаймыз. Сауат ашу. Жас ұрпақ тәрбиесі қашанда халқымызды алаңдатқан. Қариялар ізінен ерген ұрпаққа ақыл айтқан. Әжелеріміз жас буынды еңбекке баулып отырған. Хамза Қажы мешітінің жамағаты да өскелең ұрпақтың шариғи ілім алуына бейжай қарамайды. Мен осы мешітке қатынап жүргеніме, оқып жүргеніме 2 жылдай болды. Мешітке қатынап, тілі үйреніп, арабшаны үйреніп, сонда 2 немерем бар осы жерде тұрады. 2 немеремді де қатыстырып, арабқа тілін үйреттіріп, Алланың арқасында бәрі. Мына кіші немерем өткен жылы осы мешіттің 40 бала оқыды мешітте. 40 баланың ішінен үздік болып бірінші орынды ұтып алдым немерем. Билік ұтты. Өзім қатарлы осы жерде кісілер бар. Енді солар енді мешітке келе алмай жүр дұрысты. Мына оқи алмаған. Соларға да қатысып, соларды да үйретіп жүрген нем бар соларды. Мешітке келуіне, мына нені үйренуіне, кітапты үйренуіне. Құран, мысалы, әдір енді қолдан келгенде 5 уақыт намазға қатынасып, тырысып жүрдім мешітке жанында тұрап жақын 1 километрдей жерде. Таң намазға келіп оқимын, песін намазын, асыр намаздарды келіп қолына келіп оқып, уағызға тыңдауға келеміз. Имамдардың бәрін сабақ алып жатырмыз қолымыздан келгенше. Өзімнен басқа да үлкен өзім қатарлы кісілер тартып жатырмыз неге. Мешітке тартып, әкеп үйретіп жүрмін. Хамза Қажы мешіті мектеп жасындағы балалардың имандылық жолына деген ықыласын оятуға барынша күш жұмсап келеді. Осы мақсатта ашылған дәрісхана толық қарқынмен жұмыс істеп тұр. Жақын маңдағы шәкірттер апта сайын келіп, Мұратжан имамнан Құран сабақтарын үйренеді. Син. Син. Шин. Шин. Қап. Қап. Кәп. Кәп. Ләм. Ләм. Жақсы адамның ақылы жазып қойған хатпен тең. Жақсы адамның ізгісі ертеп қойған атпен тең дегендей, Хамза Қажы тұрғызып кеткен мешіт бүгінде талай мұсылманның тақуалық орнына айналды. Өткеннің аманатын арқалап, келешекке қызмет ету жолында тер төгіп жүрген мешіт ұжымына толағай табыстар тіледік.